Бөлке, күлше, тоқаш, ақнан, қаранан, қатқаннан, диеталығынан, дәндінан. Жалпы бұл өнімнің түрі көп, таңдау сізде. Қаладағы үлкен дүкендерге кірсеңіз, қалағаныңызды табасыз. Қол жетімді болған соң оның дастарханымызға қалай келіп жатқанына да мән бермейміз. Тереңіне үңілсек, нан әзірлеудің өзі қазір үлкен ғылыми ізденістің арқасында мүмкін болып отыр. Соның ішінде агроғылымның үздіксіз ізденісінің нәтижесі. Тарқатып айтайық, нан бидай ұнынан жасалады, ал бидайдың жаңа тұқым түрін шығарып, іріктеп, саралап отырмасаң, астықтың өзі тозып, одан дұрыс өнім ала алмайсың. Сондықтан астық селекциясы тұрақты жүргізіледі. Стандарт сөйлетейік, 2018-2020 жылдар елімізде бидай, өзге де дәнді дақыл түрлері бойынша 108 тұқым дайындалған. 2-3 жыл бойы олар әр түрлі өңірде мемлекеттік сынаудан өтеді. Биыл 76 тұқым әзірленді. Алдағы 3 жылда тағы 100-ден астам дақыл сортын шығару жоспарланған. Ал бұған дейін жасалынған сұрыптар қазір тұрақты қолданыста. Біздің жеп жүрген нанымыз сол тұқымдардан әзірленген. Мысалы, Ақмола облысында 60% біздің мына шортанды ғылым зерттеу институтының сорттары. Мысалы, жаңа тек қана бір айна деген сорт Қостанай облысында 1 миллион гектар жерден аса жерді алып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында 39% егілген жаңағы өзіміздің тұқымдар. Алда үлкен мақсаттар тұр. Яғни өзіміздің тұқым егілетін жердің көлемін 80%-ға жеткізу мәселесі тұр алдымызда. Бұл ойымша, менің ойымша бұл мәселені біз осы бидай бойынша толығынан шешеміз. Оған сенім мол. Тұқым түрін шығарудан кейінгі мәселе оны егу кезінде тиімді технологияны қолдана білу. Президенттің өзі егін шаруашылығында маңызды реформа жасайтын кез келді деп, биылғы жолдауында жеке атап өтті. Егіс түрлерін көбейтуге, сондай-ақ көбірек пайда келетін дақылдар егуге шақырды. Агроғылымды дамыту және ең бастысы оны ауыл шаруашылығында іс жүзінде қолдану үшін шаралар қабылдау қажет. Ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығын зерттеу ісінің барлық сатысын қамтитын агротехнология хабын айналдыру керек. Сондай-ақ шетелдік танымал агроғылыми орталықтармен толыққанды ғылыми тәжірибелік ынтымақтастық орнату керек. Біз жеке ғылыми технологиялық бастамаларды қолдаймыз. Міне, сондай бастамамен жасалған қазақстандық тіркеме көп бола қойған жоқ. Отандық ғалымдар осы бір топырақ қопсытқыш құралды жасап шығарды. Ерекшелігі жерді аудара отырып, топырақ арасына тыңайтқыш сіңіреді және су ұстағыш қабат қалыптастырады. Ол былай, тіркеме жүріп өткен кезде топырақ арасында қуыс қалыптасады. Көктем мен күзгі жаңбыр және еріген қар суы дәл осы бос орынға жиналады да ұзақ уақыт сақталады. Ал егілген өнім сол су қорынан нәр алып жақсы өседі. Суару жүйесі жоқ аймақтар үшін қажеті де осы. Бұл идея негізі бізде 2008 жылы пайда болды бізде. Сол жылдан бері айналысып келе жатырмыз. Сол идеяны қағазға түсіріп, дайын өнімге айналдырғанша тағы 10 жыл өткен. Қалдыбек Тілеуімбетов аталмыш тіркеме авторларының бірі. Сонымен қатар бұнда минерал тыңайтқышты енгізген кезде 30-50%-ға дейін үнемдеуге болады. Саралап енгізу деп айтамыз, дифференциалды. Желге ұшып кетпей, топырақтың ішіне 3 қабатта енгізіледі. Бірінші қабат 8-10 сантиметр, екінші қабат 16-18 сантиметрге, және 25 сантиметрге, үшінші қабат. Әлемде бұндай құрылғының баламасы жоқ. Қопсытқыштардың түрлері жеткілікті, бірақ Бір уақытта минералды тыңайтқыштар мен терең қопсытатын құрылғылар жоқ. Бізде өндіріс қуаты айына екеу шығаруға мүмкіндігі жетеді. Егер ұсыныстар көп түсетін жағдайда, одан да арттыруға болады. Бірақ осы артықшылығына қарамастан 3 жылда небәрі 10-дан асы ғана сатылған. Басты себеп аз жарнамаланды. Оның үстіне шаруалар жаңашылдыққа қызықпайды. Нақтырақ айтқанда, оның маңыздылығын толық түсінбей жүр. Ал түсінгендердің сатып алуға мүмкіндігі жоқ. Елімізде 40 миллион құс өсіретін 60-тан астам құс фабрикасы бар. Олардың ет және жұмыртқа өндірісі тұрақты түрде дамып келеді. Сонымен қоса, құс саңғырығы да артуда. Бұл мақтаныш емес, осы істі жүргізіп отырған шаруалар үшін нағыз бас ауруы. Исі қолқаны қабатын үйіліп жатқан қоқыс проблемасын отандық ғалымдар пайданың көзіне айналдырды.
материалдың құрамын зерттеген олар жуырда бактериялық биопрепарат жасапты. Соны қолдану арқылы жаңағы жағымсыз иіс жойылады, әрі саңғырық 45 күнде тыңайтқышқа айналады. Бұл биопрепараттардың 1 литрі 4 тонна құс саңғырығын қайта өңдеуге жарайды. Әрбір құс фабрикасы өзінің сыртқа шығарып жатқан қоқыстарын пайдалы өнімге айналдыра алады. Үш құс фабрикасы қолданып жатыр. Әрине, біз бұл технологияны барлық құс фабрикаларына енгізгіміз келеді. Жуырда осыған ұқсас тағы бір жаңалықтың куәсі болуымыз мүмкін. Атап айтқанда, кәріз суымен шығатын лай шөгіндісінде өңдеп тыңайтқыш жасау жоспарлануда. Лай тұнбалардан органикалық тыңайтқыштар алуға болады. Ол органикалық тыңайтқыштарды біз өсімдіктерді өсіруде, ауыл шаруашылығында, орман шаруашылығында қолдана аламыз. Лай тұнбаларды органикалық тыңайтқышқа қайта өңдеу үшін микробтық технологияны қолдануға болады. Біздің өндірістік тәжірибе нәтижесінде 16 тонна лай тұнбалар өңделді. Алайда егер де арнайы техниканы қолданған жағдайда бір тәулікте 300 тоннадай лайлы тұнбаны қайта өңдеудің мүмкіндігі бар. Жерді тыңайту ауыл шаруашылығы үшін стратегиялық сұрақ. Қазір жағдайы бар деген ірі шаруашылықтардың өзінде топырақтың құнарлығы төмен. Мұны бірнеше облыста арнайы жүргізілген зерттеу көрсетіпті. Топырақтағы азот пен фосфордың деңгейі өзі ең қажетті элементтер болып, қоректік элементтер өте төмен деңгейге түсіп кеткен. Халықтың көбісі ренжейді, мынау аграрлық ғылымдардың қайда өнімділігі өспейді деп. Ол шығарып жатқан мәселе сорттың нашарлығында емес, ол ең бірінші фактор осы топырақтың құнарлығының түсіп кетуінен. Біздің тұқымдың потенциалдық мүмкіндіктері жоғары. 40, 60, 70 центнерге шейін мүмкіндіктер бар потенциалдық. Соны алу үшін топырақтың құнарлығы оған сәйкес болу керек, оған ылғал керек. Осы мәселелерді түсінетін, білетін агроном, мысалы, инженер бола ма, сонда мамандар керек осы шаруашылықтарға. Қазір елімізде осы аграрлық ғылым бағытында маман дайындайтын 3 аграрлық техникалық университет бар. Оған қоса 11 ғылыми зерттеу институты, 17 тәжірибелік шаруашылық жұмыс істейді. Олардағы ғылыми қызметкерлер саны 832 ғана. Сол ғылыми қызметкерлердің бірі Мөлдір Әжімаханқызы. Ғалым қазір картоптың төзімділігін гендік деңгейде зерттеуде. Бұрын агрономдар оларды жылдап, маусымдап зерттеп жататын, яғни төзімділік гендерін. А біз оны бірнеше күнде әр картоптың сорттарына сараптама бере аламыз. Вирусқа төзімділік қажет болатын болса, бір сортты рекомендация жасаймыз, яғни ұсыныс жасаймыз. Зиянкескерлерге төзімділік, нематода сияқты объектілерге төзімділік болса, келесі сорттарды. Менің жобам бұл жаңағы ауыл шаруашылығы дақылдарында кездесетін шірік аурулары, сонымен қатар жылыжайда өсірілетін аскохитоз, фитофтороз сияқты ауруларға қолданылады. Сұйық күйінде дайындалған түрін қолданамыз көбіне. Қазіргі таңда құрғақ күйінде технологиясы қарастырылуда. Астық дақылдарына қолдандық, арпа, зығыр дақылдары. Сонымен бірге жылыжайда қызанақ, қияр. Азда болса осындай зерттеулер, оның жетістіктері де бар. Бірақ сарапшылар бұл жұмысты әлі де жандандыру қажет дейді. Бізде шетелдік ғылыми орталықтармен қарым-қатынас төмен. Бірігіп жұмыс істесе ғана сапалы тұқымдар шығаруға болады. Жалпы, жақсы сұрып алу үшін дүние жүзілік тұқым гендерін пайдалану қажет. Екінші мәселе басқарудағы кемшіліктер. Шешімдер ұзақ қабылданады. Директорлар кеңесі дейді, басқарма дейді, оның наблюдательный советіне жаңағы басқару кеңесі деген бар. Сол жерде кемшіліктер бар, осы мәселені жоюымыз керек, сосын жаңағы қаржыландыру мәселесі. Бұл бәрінен де маңыздысы. Ғылымға бөлінетін қаржының аздығын келесі сандардан аңғаруға болады. Тағы да әлемдік тәжірибені негізге алайық. АқШ-та жан басына шаққанда ғылымға 832, Ресейде 450 доллар бөлінеді. Ал бізде қазір ол 10-15 доллар шамасында. Мына 9 миллиард жыл сайын берілетін қаражат өкінішке қарай жеткіліксіз. Саланы шын мәнінде дамытамыз десек, оны кем дегенде 5-10 есе тағы да көтеру керек. АқШ бұл көлемі бір бөлік, оның жету механизмі екінші бір мәселе. Мына бағдарламалық мақсатты қаржыландыру жүйесіне өткеннен кейін біздің аграрлық ғылым шын мәнінде үлкен күйзеліске ұшырады. Бұны шытырлақ дейді, бұл ұзаққа шыдамайды, бірақ Қызылорданың халқы жақсы көреді бұл әмірі сондай. Көрдіңіз бе, міне, пышақ
кестің өзі мынаяқ жарылып кетіп отыр. Ол тоқты. Бұл дәмі бұның тілі үйреді. Сыриелі биыл қауынның жаңа сортын шығарды. Мамандар салмағы 15 келге дейін тартатын жергілікті әміренің жаңа түріне ерекше мән беріп отыр. Негізі қарауыл төбедегі тәжірибелік егінжайға қызылордалық ғалымдар қауынның 10 түрін еккен. Гибридтер, будандар өздерін жақсы көрсетіп жатыр. Мысалға әсіресе биылғы сынақтан өткен Тампера деген сорты өте шыдамды, төзімді, жаңа тасымалдауға да төзімді, дәмділік қасиеттері де жоғары және өнімділігі басқаларына қарағанда жоғары. Келешекте біз осы, егер де гибрид сұрайтындар болса, мысалға шаруаларға, соған біз осы нені ұсынатын боламыз. Шын мәнінде ғылымға біз тым еркіндік беруіміз керек. Өте жақсы қанатын кеңінен жайып, әртүрлі идеяларды апробация жасап, бұл идеяларын төңірегінде әртүрлі тәжірибелік жұмыстарды орындап, нәтиже алатындай біз жағдайға жеткізуіміз керек. Біз 100 рет қателесуіміз керек ең алдымен. Біз 1000 рет қиялдануымыз керек. Соның ішінен барып бір ғана жоба ілінеді. Міне бағдарламалық мақсатты қаржыландыруға көшкеннен кейін бюджет, мемлекеттік органдар әр ғылыми жобадан нақты тиімділік қана талап еткеннен кейін міне осындай қиын жағдайға түсіп отыр. Соның әсері болар қант қызылшасы, картоп, жылжай өнімдерінің тұқымы бойынша әлі де сыртқа тәуелдіміз. Мал шаруашылығы бойынша да атқарар жұмыс көп. Мал демекші, соңғы кезде оның санын көбейтуден бұрын жайылым жоқ деп шулайтынымыз бар ғой. Ғалымдар бұл мәселені де ғылыми жолмен шешуді ұсынуда. Ақылды жайылым деген жоба жасапты. Жайылымды қалай тиімді пайдалануды көп енді шаруашылықта да ұстамайды, білмейді де, сондықтан олардың қазір қанша уақыт оның өсімдіктерін зерттеу керек ең бірінші. Оның өнімділігін зерттеу керек. Соның бәрін ғылыми тұрғыда біз негіздеп дәлелдеп береміз де, сосын соларға шаруашылықтарға ұсынамыз. Мына жайылымдарыңызда осынша уақыт осынша мал басын бағуға болады, осындай күнге дейін, одан кейін немесе белгілі бір уақытта сол жайылымға қайтадан қайтып келулеріңізге болады деген. Еттің, сүттің бағытта өнімділігін арттыруға мүмкіндіктер туады. Солтүстік Қазақстан облысында бұл енгізілген ақылды жайылым деген. Өнім түрін көбейтеміз, өнімділікті арттырамыз деп агроғылымның алдына жаңа міндеттер қоюмен қатар үнемі туындайтын мәселелер де бар. Ол климаттың өзгеруі, қуаңшылық. Енді бірде жауыннан көз аша алмай қаламыз. Алдағы уақытта климаттық жағдай жақсарады деп мен ондай болжам жоқ, өкінішке қарай. Барған сайын мына климаттық температура да өзгеріп жатыр, жоғарылап жатыр. Міне осыған байланысты дәл қазір Қазақстанның аграрлық ғылымы осы климатқа бейімделген көптеген тұқымдарды жасап, өндіріске шын мәнінде енгізу керек. Биылғы жылы 1800 грант ауыл шаруашылығы маманына, 975 грант ветеринария мамандығына. Игерілмей жатқан жағдайлар да бар. Маман тапшы екені тапшы. Әсіресе ветеринария саласы, зоинженер, сонан кейін тұқым себу жағы, жаңағы өсімдік жағынан бұлар мамандар жетіспейді, механизаторлар жаңағы. Сон көбіне кей жетіспейтін орта буын, техникалық жаңағы колледждің несі, деңгейі. Цифрландыру. Ауыл шаруашылығыда осы үрдіске ілесе бастады. Тұтас еліміз бойынша деуге келмес. Жекелеген шаруалар ауыл аудан деңгейінде жерді ғарыштан зондтау сияқты шешімдерді қолдана бастады. Бұл да агроғылымның бір саласы. Сол суреттер арқылы дақылдың өсуі, топырақтың құрамына талдау жүргізілуде. Жалпы агроғылым ол жүрмей жатыр деген әңгіме емес, ол жүріп жатыр. Қазіргі заманның талабына байланысты жаңа технологияларды енгізуіміз керек. Жаңағы енді бұрын білім, ғылым өндіріс дейтін болсақ, қазір бизнесті қосамыз. Қазір енді осы біздің орталықтың тарапынан ірі компанияларды іздестірудеміз. Тарихқа кішкене үңіле кету керек. 30 жылда Қазақстанның аграрлық ғылымы 6-7 рет реформаға ұшырапты. Қаржы, маман тапшылығы, оның негізгі себептері екенін жоғарыда айтып өттік. Ендігі қадам сол кемшіліктерді түзеп, өзгелерге бой түзеу. Бидай, Еуропа елдері енді көкөніске қоса астықты да жылыжайларда еге бастапты. Бұл әзірге тек сынақ ретінде жасалынып жатыр. Өнімділігіне келетін болсақ, 1 гектардан 300 центнер алған. Біздегі алқаптардан жиналатын орташа өнім 15, әрі кетсе 18 центнер. Айырмашылық 20 есе. Агроғылым жаңа технологияның артықшылығы осында. Демек, біздің үйренеріміз әлі де бар.